Эй, барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Қазақша викторина арнасы. Сіз экстремалды суреттің қайсын таңдар едіңіз? Сол бойынша сіздерге 25 сұрақ дайындап келдім. Суретті таңдауға 10 секунд уақыт беріледі. Дайын болсақ, ал ендеше бастаймыз. Сіз түрмедегі итті құтқаратын ба едіңіз немесе суға батып жатқан 1 миллион долларды құтқаратын ба едіңіздер? Екінші сұрақ: шыны әйнектің үстінде немесе шегенің үстінде жүретін бе едіңіз? Қайсын таңдар едіңіз? Үшінші сұрақ: тілдің ойылғаны немесе еріннің жыртылғаны, қайсысы? Өте үлкен суда өмір сүретін құбыжық немесе Кинг Конг, қайсысы? Отты басқара алатын ба едіңіз немесе суды басқара алатын ба едіңіз? Осы бойынша қайсын таңдар едіңіздер? Келесі сұрақ: өте алтын пицца немесе далада жатқан итті құтқаратын ба едіңіз? Судың үстінде жүру немесе цунамидің астында жүру. Күнде күн болғанын қалайсыз ба немесе күнде түннің болғанын қалайсыз ба? Қайсысы? Келесі сұрақ: жұмыртқа немесе пияз. Осындай чипсы алу немесе менің видеома дәл қазір лайк басу, қайсысын таңдайсыз? Жануарлармен сөйлесуді үйрену немесе ауа райын бақылау, қайсысы? Шексіз чипсы жейтін бе едіңіз немесе шексіз шоколадты жейтін бе едіңіз? Сізге қайсысы ұнайды? Келесі: кактусты қолыңызға ұстай аласыз ба немесе ібілістің дәретхана қағазымен сүртесіз бе? Келесі сұрақ: бүкіл кроссовкиді өзіңізге алатын ба едіңіз немесе лас киімді өзіңізге алатын ба едіңіздер? Ал енді байдан басқа дос жоқ немесе достар бар, бірақ ақша жоқ, сізге қайсысы ұнайды? Су астында өмір сүретін бе едіңіз немесе ғарыштың үстінде өмір сүретін бе едіңіз? Қайсы сізге ұнайды? Әлеуметтік желіден бас тартасыз ба, әлде ұялы телефондардан бас тартасыз ба? Өте жақсы жұмыртқаны жейтін бе едіңіз немесе өте ащы жеміс жидекті жейтін бе едіңіз? Күн сайын өте ыстық болғанын қалайсыз ба, әлде күн сайын өте суық болғанын қалайсыз ба? Сізге қайсысы ұнайды? Ең жылдам көлікті алатын ба едіңіз немесе өте жылдам мотоциклді таңдайтын ба едіңіз? Телепорттауды үйрену немесе бақылау уақытты тоқтата аласыз ба? Шексіз байлықтың иесі боласыз ба немесе шексіз бақытты болып өмір сүресіз бе? Интернетсіз өмір бақи өмір сүру немесе электрсіз уақытты өткізу, қайсы сізге ұнайды? Аспаннан бургер жауады немесе пицца жауады, сізге қайсы таңдайсыз едіңіздер? Макдональдс мейрамханасының иесі боласыз ба немесе KFC мейрамханасының иесі боласыз ба? Ал, достар, осымен 25 экстремалды сұрақ аяқталды. Сіздер қаншауына дұрыс жауап бердіңіздер және де қайсы сізге ұнады? Ал жаңадан келген болсаңыздар, ең алдымен арнаға тіркелуді ұмытпаймыз. Арнаға тіркелген соң қоңыраушаны шертіп, осы видеоға лайк басып, достарыңызға таратыңыздар. Аман сау болыңыздар.